Күзде еліміз Қытайға көгілдір отын тасымалдай бастайды. Бұл туралы энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, Қазақстан мен аспан асты елі арасында табиғи газ экспорты туралы алдын ала келісім жасалды. Сондай-ақ бұл тұрақты түрде жүзеге асырылатын үдеріс болмақ. Ал болашақта еліміз газ жеткізу ісін әр тараптандырмақ. Әзірге ең тиімдісі Қытай нарығы болып тұр. Себебі бүгінгі таңдағы ең қуатты құбыр желісі осы аспан асты еліне тиесілі, дейді Қанат Бозымбаев.